Дәстүрге айналған іс-шарамыз жұмада мемлекеттік тілде сөйлейміз. Бүгін жұма. Қалайсыз, Алина Гуговна? Жақсы. Любовь Витальевна, күшті, жақсы. Өте жақсы. Менің атым Куликова Елизавета. Мен 11 А сынып оқушысы. Маған қазақ тілі ұнайды, себебі қазақ тілі өте бай тіл. Және маған Абай Құнанбаевтың өлеңдері ұнайды. Абай Құнанбаев, Күз. Сұр бұлт тұсы қаптайды аспан. Құс болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тұйғаны ма, тұнғаны ма? Жылқы ойнап биік ұшқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал, кемпірдей тұсы кетіп, жапырағын аралаған ағаш қурай. Мен 11 сынып оқушысы Лылықова Таисия. Ыбырай Алтынсарин «Өнер білім бар жұрттар». Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызды, әшілік алыс жерлерден, көзден ашып жұмғанша, жылдам хабар алғызды, аты жоқур арбаны. Мың шақырым жерлерден қонжарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты. Отпен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусындар сусы ішірді. Теңізден жүзі байлықтай, дүниені кезді жылытпай, білгендерге осылар бірі-бірі анықтай. Сәлем, Эльзара. Сәлем, Адель. Қалың қалай? Жақсы. Жақсы, көңіл күйің қалай? Тамаша. Эльзара, туған күнің құтты болсын. Көп-көп рахмет. Саған барлық жақсылығын тілеймін. 11 сыныпта жақсы бітіргеніңе көмектестім. Көп-көп рахмет. Сәлеметсіз бе, Светлана Владимировна? Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай, көңіл қалай? Тамаша, рахмет. Бүгін қазақша сөйлейміз. Бүгін сенде неше сабақ? Менде 7 сабақ. 7 сабақ қанша аяқталады? Сағат 2-ден 5 минут кеткенде бітеді. Рахмет, Светлана Владимировна, сізге сәттілік тілеймін. Рахмет.